Ақтөбеде елімізге танымал дизайнер Сабина Наурзалинаның күнікей сәні ашылды. Салтанатты кешке белгілі дизайнерлер, модельдер және Түркия мен Өзбекстаннан арнайы келген қонақтар қатысты. Күнікей брендінің сәні қаланың батыс екі шағын ауданында ашылды. Жаңадан салынған тұрғын үй кешендерінің бірінде орналасқан кәсіп нысанының аумағы 500 шаршы метр. Ал 34 жастағы танымал дизайнер Сабина Наурзалина 10 жылдан бері сән саласы өзінің сүйікті ісіне айналғанын айтады. Қазір тапсырыстар көбейіп келеді, дейді ол. Қазір жұмыста 15 қыз жұмыс істейді. Олар ұлттық стильдегі қолөнер бұйымдарын жасайды. Біз брендімізді дүниежүзілік көрмелерге ұсынамыз. Сол арқылы бүкіл әлем біздің ою-өрнегімізді көреді. Бай мәдениетімізден хабардар болады. Сән үйінің ашылуына арнайы шақырылған қонақтар арасында дизайнердің ұстазы өнер профессоры Ермек Асылханов пен Секен Мода брендінің негізін қалаған Қайрулла Әбішев те болды. Олардың пікірінше Сабинаның ұлттық стильдегі топтамалары тіпті шетелдіктердің де назарын аударған. Мен Сабинаның еңбегін жоғары бағалаймын, өйткені ол әрбір жасаған туындысына аса жауапкершілікпен қарайды. Бұл өте маңызды. Дизайнер әр киімін заманауи әрі ұлттық стильдерді ұштастыра отырып тігеді. Оның қолынан шыққан костюмдерді кез келген мерекелік шараларда киіп жүруге болады. Салтанатты шараның соңында сән әлемінің майталмандарының қатысуымен фэшн көрсетілім болды. Онда күнікей брендінің жаңа топтамалары таныстырылды. Абай Нұржан, Ләйлә Өсіпова, Информбюро.